Атырауда мемлекет және даму жолындағы ынтымақтастық атты облыстық 7-ші азаматтық форум өтті. Мұнда үкіметтік емес ұйымдар қатысып, өз жобаларын көпшілікке ұсынды. 7-ші азаматтық форумның шымылдығы үкіметтік емес ұйымдардың әлеуметтік жобаларының көрме жәрмеңкесімен ашылды. 15-тен аса үкіметтік емес ұйым өз жобаларын ұсынып, алдағы уақытта қарқынды жұмыс жасалу үшін өз ойларын ортаға салды. Жалпы Атырау өңірінде әр саланың даму жолындағы ынтымақтастығы нығая түскен. Азаматтық форумға қатысушылардың ой-пікірі осыған саяды. Үкіметтік емес ұйымдардың дамуы бәрімізге анық жағдай. Бұл мол кадрлық мүмкіндіктер. Ерікті институттардың дамуы, мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстардың бекітілуі. Облыс бойынша 588 үкіметтік емес ұйым, саяси партияның 6 филиалы, 11 кәсіподақ ұйымы және 17 этномәдени бірлестік пен 41 діни қоғамдық ұйым ресми түрде тіркеліпті. Жалпы үкіметтік емес ұйымдарының маңызды әлеуметтік жобаларын іске асыру мақсатында облыс бюджетінен 322 миллион теңге қаражат бөлінген. Бұл Атыраудағы үкіметтік емес ұйымдар қарқынды жұмыс жасауына жағдай жасалып жатқандығын көрсетеді. Гранттар арқылы қаржыландыру үкіметтік емес ұйымдар мен әзірленген жобаларға қаржылық қолдау көрсетуге мүмкіндік береді. Сыйақылар үкіметпен әлеуметтік жобаларды табысты іске асырған ұйымдарға беріліп, бұл өз тарапынан ұйымның материалдық жағдайын нығайтуға жол ашады. Азаматтық форум барысында республикалық форумға арнайы делегаттар сайланып, өз жұмыстарын жетілдірген ұйымдарға арнайы сыйлықтар тапсырылды. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.